Ал Алматы облысында 2 күн бұрын жоғалып кеткен тікұшақты іздестіру жұмыстары жалғасуда. Оған 4 тікұшақ жұмылдырылған. Әзірге ешқандай нәтиже жоқ. Естеріңізге салайық, 24 қараша сенбі күні таңертеңгі сағат 8:30 Алакөл ауданынан ұшып шыққан тікұшақпен байланыс сол күні түстен кейін үзілген болатын. Бортында 8 адам бар. Тікұшақ Атасу Алашанко мұнай құбырының бойын бақылап қайту үшін көкке көтерілген. Мамандар тікұшақпен байланыстың үзілуіне қатысты әзірге ешқандай жорамал айтқан жоқ.